Таза Қазақстан аясында өңірде жаппай сенбіліктер жалғасып жатыр. Науқан ауыл тұрғындарымен қатар мұғалімдер, оқушылар да белсене атсалысуда. Осы ретте еріктілер де әдеттегідей акцияға үн қосып, Октябрь ауылдық округіндегі орманды күл-қоқыстан арылтып абаттандырды. Спандияр Көбеев атындағы орта мектептің 50-ге жуық оқушысы орманшылардың төл мерекелеріне орай тарту жасады. Қостанай облысына қарасты қала аудандарда да сенбіліктер өткізіліп, тұрғындар өз аумақтарын тазартуда ерекше белсенділік танытып келеді. Ілкімді іс-шарадан Октябрь ауылының оқушылары да қалыс қалмады. Сабақтан кейін қолғаппен қоқыс салатын қаптарын алып орманға аттанды. Мұнда олар жиналған қоқыс пен бөтелкелерді тазалауға кірісті. Өрендер қоршаған ортаны таза ұстау парызымыз деп біледі. Біз бүгін орманымызды әртүрлі қоқыстардан, бөтелкелерден тазартып жатырмыз. Іс-шараға 9, 10, 11 сынып оқушылар болып жиналдық. Уақыт өте көңілді өтіп жатыр. Табиғатымызды қорғау біздің міндетіміз. Біз бүгін орманымызды әртүрлі қоқыстардан, бөтелкелерден тазартып жатырмыз. Іс-шараға 9, 10, 11 сынып оқушылары болып жиналдық. Уақыт өте көңілді өтіп жатыр. Табиғатымызды қорғау біздің басты міндетіміз. Сенбілікке оқушылармен бірге ұстаздар, мәдениет үйінің ауыл кітапханасының әкімдіктің өкілдері қатысты. Тазалық шарасы орман шаруашылығы қызметкерлері күні қарсаңында өтті. Қатысушылар осылайша орманшылардың кәсіби мерекелеріне тарту жасады. Біздің орман шаруашылығымызда жалпы 19640 гектар. Жоспар бойынша көктемде, күзде ағаш отырғызу жұмыстар жүргізіледі. Әсіресе аққайындар, қарағайдан отырғызамыз. Биыл күздігінің жоспарымыз 40 гектар жерге отырғызу керек біз. Енді қазір 20 гектарды отырғыздық, енді 20 гектар қалды. Біз әкімшілік орта мектептің ауылдың орта мектебімен бүгін Таза Қазақстан акция жүргізіп жатыр. Орман ішінде оқушылармен өткізіп, қалай орман ішінде жүретін, қалай тазартатын. Енді балалар енді қазір мектептен бастап негізінде оқытпасан, табиғатты қалай бағалау керек екен, болашаққа сақтау керек дейді ғой негізінде. Сол балаларға қазір айтпасақ, оның артынан болашақта өздері де сосын түсініп өздері ары қарай жалғастырады. Акция қызықты өту үшін әрі балаларды ынталандыру, көңіл күйлерін көтеру мақсатында мұғалімдер квест ойынын ұйымдастырды. Бір қап қоқыс жинағандарды жүлде күтіп тұрды. Біз Таза Қазақстан атты бүкіл қазақстандық экологиялық акцияға қатысып жатырмыз. Бізде экологияға өз үлесімізді қосқымыз келеді. Отанымыздың таза әрі қауіпсіз болуын қалаймыз. Ал осы акция қызықты өту үшін жүлделі орындар дайындап қойған болатынбыз. Орындар жиналған қоқыс көлеміне байланысты берілді. Бірінші орынды 9-шы сынып жеңіп алды. Жалпы осындай іс-шараларға жиі қатысып тұрамыз. Октябрь ауылында 1800-ден астам тұрғын тұрады. Олардың көбісі акцияға қатысуға үн қосты. Каждый четверг мы выходим на субботник. Әр бейсенбі ауыл тұрғындарымен бірге сенбілікке шығамыз. Ауыл көшелерін қоқыстан тазартамыз. Сонымен қатар әр тұрғын өз көшесін жинап, қоршауларды бояп, ауласын таза ұстайды. Бізде қоғамдық жұмысшылар бар. Олар күнделікті ауылды абаттандырумен айналысады. Биыл жолдарды жөндеу жұмыстары мен көшелерді жарықтандыру жоспарға қойылды. Ауылымыз көркею үшін жағдай жасаймыз. Ұйымдастырушылар осындай шараларды өзге елді мекендерде де жалғастыруды көздеп отыр. Тұрғындар өз ауылының қамын ойлап, туған жерінің көркеюіне үлес қосуға дайын. Ирина Новицкая, Айжан Каламбаева, Алексей Ситник, Қостанай телеарнасы.